осылайша алғаны. Ал енді еркекте екі көлік болады. Біреу бас, біреу аяқ, екі масек көлік. Соны Шәкәрім атам ақылдың тұлпарынан талап деген сол. Сондықтан ақылдың талабынан ғана махаббат пайда болады. Естеріңіз. Махаббат еркектен пайда болады. Әйелден пайда болмайды. Сол махаббат енді еркектің махаббат қуаты сол қызға барады. Қызда тұрдың өлшем махаббаты әкеден. Шешеден емес, әкеден. Міне, ақылдың талабы, әйелдің ақылының талабы сонда ұлдың жақсы болуы нағашыдан деп айтады. Әйелдегі ақыл талап сол әкеден болады. Яғни махаббаты сондай. Өмірге деген. Мен оны зерттеп көрдім ғой. Қыздардың әкесін сұраймын да, әкесінің қалай өмірге деген көзқарасы. Бәрі сол ана қызында сондай болады. Сондықтан ана үш қыз асырап, неғандай жәнатқа кетті деген айтады. Сол ана әкенің ақылдың талабына байланысты. Қазір әке дұрыс болмағаннан кейін қыздарда махаббат жоқ. Көшеге баласын тастап кетіп отырған бәрі. Қол қаяқтан шығып отыр. Сол махаббаттан қол қаяқтан шығып, әкеден шықты енді. Сондықтан ана қызың сенің байға тимеді, қызың сенің елінде әкеге қиналады. Егер де сен мына әкенің бірінші несі қалай да қызын күйеуге беру. Қапса, қапса ма, Омардың қызы күйеу қайтып қалған ғой. Сосын Омар бір сақалы бар, мен қызымды алшы депті да. Жоқ, алмаймын депті. Мен тағы біреуіне барған, сөйтіп алмаймын деп. Сосын сонан кейін Алланың елшісіне келіп, мен қызымды ұсындым депті, ал деп. Ал алмаймын деп айтты. Дұрыс депті. Оларға дейді, сенің қызыңнан артығы бар деген да. Сол кезде Омар бас салдырып кеткен ғой. Сенді дейді, сенің қызыңда дейді, бәрінен артығы бар, қызың мен алам деген да. Қуанып кеткен да. Көрсің бе? Ал енді қазір осындай бар ма қазір? Біз арам жаман, анау жаман дейміз да. Қайта, ой, ішке сыйған қыз сыртқа да сияды, келе берсін дейді. Мен бірінші мінеке менің сол махаббатым қызым қашан дамыл таппадым күйеуге тигенше. Күйеуге тиеді дегенде бірінші іштей мен қуандым. Мен қуанғанымды онша білдірмеймін, қуандым өзім. Бұрынғы ана араммен жүргенде кім біледі мені? Тойлап кететін бе 100 грамды ресторанда. Қызым маған күйеуге тиін деп отыр. Қайта сол бәрін доғарған ақты келді. Сол қызым күйеуге тигені сонда қызыма шарт қойдым. Ешқашанда енді сенде үй жоқ дедім. Мен көрмейтін болайын дедім. Сен ажырастым дедім деп көрмедім. Пәтер ал, ел ажырат, пәтер ал, күйеу баланың көзінше. Бәрі таң ғой, болғандай екен деп. Себебі бұл менің махаббатым көрінсе. Мен махаббатым сол. Себебі мен намыстан туындайды. Мен қызымның ондай байдығын шығып деп жүрген мен үшін оның өлгенім артық дейтін едім да. Бұрынғы заман болса өзім өліп құтылайтын болар ма едім, кім біледі. Міне сондықтан қазір махаббат жоқ болғаннан кейін оны енді әйелге қайдан алады енді? Сол қазіргі сол еркектерді жақсы көреді, сен тамақ істеп бәрі қашады, ақылдың талабын жетпей жатыр. Міне әйелдерге неге ақылдың талабы жетпей жатыр? Ақылдың талабы жетпей кеткеннен кейін не жоқ енді? Махаббат дегенді махаббатын ол мына осы қазіргі кімнің махаббатына мұны отыр ғой енді. Бұрылдың махаббаты немен де ол? Бұрылық енді қиындыққа түсті, өмірді көнеттен бала жоқ, бай жоқ енді не ол керек? Бұның қазір ақылдың талабы соның махаббатының өзі қалайда мен бала тусам, өмірге ұрпақ алсам, кім болса ол болсын ол еркек әйтеуір. Сөйтіп отыр ғой өзі де. Мен сондай осы бақытты сол ғой ақылдың талабы. Ол
Құдайға солай ұйғылды ма, Алла тағала береді оны сынағын. Бала да болады, бай да болады, бәрі де болады. Әр қарай. Әр қарай болды, бұрылды сен. Сен қанша нешеуің бар деді мен. Отбасы бар сен, бұрылды енді оны. Сен мылтықпен айдасаң да жүрмейді алдыға. Айт сені, ағаға сені аққу болуың керек деп. Басты қатырма дейді. Сол қазіргі ана отырған бізден кеткен ана Жанар ба, Гүлшахардың бәрін махаббат таусылып қалды. Міне, махаббат таусылып қалды, сонан болып отыр да. Едек басты еркектерде махаббат жоқ, қана өлибелерде. Оның тегінде сонда махаббат жоқ болғаннан кейін да. Ақылдың талабы жоқ, ақылдың талабы болса ондай болмас еді да. Ақылдың талабы болса, ол сабырлық пен алтыр нокта тақтым дейді. Алтыр нокта болар еді да. Онда жоқ. Қазіргі, мысалы, сіздің, қанеке сіздің махаббатыңыз, ақылдың талабы, жасыңыз келді болды білесі ал енді. Бәрі алдыңызда көр қазылып тұр. Сол білесі ғой енді, білетініңізді білесі. Сіздің бар неңіз дұрыс өлсем деп жүрсіз да. Сіздің ақылдың талабы сол мен байқап жүрген. Дұрыс өлсем, өйткені мен оны байқаймын ғой енді. Қалайды өзім сол, жұрттың бәрі айтып, дұрыс шалбапты деген соған лайық болсам айтып, балдарым алдында бір не болмасам деп сүйтіп. Соған байлайсыз сіздің амалдарыңыз бұл. Бірақ сіз енді анау қасиетті меңгерем анандай деген оған махаббат бұл бөлек ол кезде. Ол кезде сізден бөлек іс әрекет шығады, шабыт болады. Ол жоқ. Бірақ енді ол үшін оның басқа да жоқ қой салыстыратын сіз сияқты. Сосын қаяқтан ол болды. Пәлінге ұқсасам деген. А кімнің дегендігін махаббаты кең ғой өрісінен тұр ғой мінекей. Енді осынан тал, енді ақылдың талабы махаббатпен қайда тұрады мінекей? Тұр бар ғой. Көкейінде тұр ғой деймін. А, жоқ, болмайды. Міне келе кейін оны талқылаймыз. Мінекей сол ақылдың талабы болмағаннан кейін, мінекей ақылдың талабы баста бар. Баста тұр. Аяқта жоқ. Аяқта жоқ, басқа жерде жоқ. Ақылдың талабы деген өзді оң, міне осыдан көп нәрсе оқуға болады. Кімде? Мәрварда? Көрдің бе ана? Аяқта жоқ. Әлі жермен толық жалғанбаған ақылындағы. Жермен ба. Себебі неге? Аяқта неге жоқ ол? Баста бар. Ақылдың талабы. Енді дұрыс, енді мәрвар өзінің дәрежесіне әйтеуір, өзіне сай айтып осы жетеді деген отыр ғой. Бірақ енді ар жағында басқа нәрсені меңгеруге деген, ақыретпен өмір сүруге деген бәрі мәрбарында махаббат жетпейді. Себебі неге? Ана махаббат егерде саған сол ақыретке деген ертең осыны Құдайдың алдында сұраламын деген осындай бір Құдайға деген махаббат сондай болса, кездесуіме деген, сен ең бірінші тіліңе ие боласың да. Бір қате сөз айтсаң соған өкінетін боласың. Тіліңе, сөзге өкінесің. Ал енді қазір сөзге өкінетін әйелдер, ой, пәленді айтып жүр ғой, не қылады дейді. Құдай кешірер дейді да. Көбісінде дұрыс сөйлей алмайды. Енді сол енді соншама мен енді шында менде білмеймін қаншалықты мен өзім айта алмаймын енді. Мен махаббатым мынандай, бұл мақтанатын жері жоқ ақыретке. Бірақ енді айтуым қалайда мендегі бар нәрсе ол мына уәде. Жасымнан сол уәдеге бір берік болып өскеннен кейін мендегі сол уәде бердім, аманат, Алла тағаланың сол аманат сонымен де тұр да. Бірақ енді мен Құдайыма қалай кездесіп махаббат мынандай деп мен мақтанмаймын. Оны айта берсін, тірі болған кімдер көп жүр ғой, оны құрбан әлі қалды. Олар мүмкін айтар мен махаббатым дегенге, мен айта алмаймын. Себебі онда менде ондай әлі бейне жоқ, қалыптасқан жоқ. Расында сол. Менде әлі қорқыныш тұр менің. Мен балдарым тұр анау, мен мана ағайындарым тұр анау. Сөйтіп жүріп мен ол мындай кәрметін деп айтуға мен ыңғайсыз да, ұят та тіптен. Інілерім тұр анау мына. Демек мен білемін ғой, махаббатым жетпейді. Махаббатым шынымен Құдайға деген махаббатым болса, Шәкәрім атамызда Абайда махаббатым болса, мүмкін біледі оларды түзеуге. Сондықтан ол махаббат деген ақылдың талабы. Ақылдың талабынан туындайды. Әр нәрсе қазір талапты ерге нұр жауар дейді. Міне. Қазақта махаббат солай. Талапты ерге нұр жауар дейді.
әйелге жауар деп айтпаған. Әйел сол махаббатты талап, ақылдың талабын, қуатын еркектен алады. Сол анарда махаббат жетіспегеннен кейін қазір соған айту себеп қылып деген барды жайнаққа. Қазір енді сол тамақ істеп беріп, сол ақылдың талабына ана еркектерді қаншалықты айтып алып отыр. Махаббат. Асы айтып алып отыр. Әйелдер сөйтіп еркектерге қызмет жасау арқылы алу керек. Енді кімде? Мысалы Айнұрда ол жетіспейді, мен өзім айттым, махаббат жетіспейді дедім де. Ол рас. Біздің ана үлкен қатында махаббат таусылып қалды. Себебі неге ана бағойдың алдан әкеден алған махаббат, байдан алған қайбір бірі бір қын не дейсің, біз жынды болып жүрдік қой айналып күйін. Сөйтіп жүрген кезде ана балдар не қылды? Ана балдарға немерелерге дегенде кетті бұл ана құның бәрі, сосын байға негізі қалғаны жоқ таусылды. Міне, осындай бұл жағдай бұл. Енді оны тек қана күйден алмайды ғой. Махаббатты жоятында сол қазір мына қасиет. Аққулық қасиеттің көрші махаббатын жойып жүр. Мен деген пайда болды да. Мен деген сол махаббат жояды. Мен деген пайда, мен сендерді жолға салам, мен неғымды болды. Ол жасырын нәзік нәрсе ғой. Сонда Алланың елші айтқанда, маған дейді сендердің шемелерің керек жоқ деген. Тек махаббатпен келіңдер деген да. Махаббат ақылдың талабымен келіңдер деген да. Енді ақылдың талабында не тұр? Өнер тұр, онда тұр. Онда ізгілік те тұр. Онда сол анау тұрған Алланың берген бұйрық аманаттарын орындау да тұр. Махаббат сонда тұр. Мен енді қара шындық болса қанша айғанды зерттедім ғой сол мұны. Айнұрда махаббат не болды? Мен Айнұр енді өзі әйтеуір қыспақ болып байға тимеді. Жүрдік мен де сол енді армандады ғой енді ақылдың талабы ғой. Мен қалайда әйтеуір күйеуге тисем, бала тусам өртем, сосын осы бір аққулықты меңгерсем деген болды. Енді биік талап болды. Сонымен жетті енді қазір қарасаң енді Айнұрдан биік аққу жоқ болды таусылды махаббат. Жоқ. Тосын енді қайбір енді маған бір 7-8 жыл болды енді қазір ол үнемі менің қасымда болып ол мүмкін емес. Тосын енді оған не мен қалай енді сен енді мына жұртқа қызметшісің айран біз айту соны қуат ана махаббат жина. Яғни ол тек баймен ғана шектелмеу керек енді болды. Халықпен қызмет жасау керек та. Міне мен айтып жүргенім сол. Гүлзия келді, ол әкесінің тур алған әкесінің ақыл талабы көшірмесі тұрған. Ол да сол, мен ғандықтың жақсы әйтеуір дүнием дұрыс болса, бір не болсам, денім сау болса, әйтеуір баламды, соған жетті, сонымен таусылды болды. Оны ана қасиетті меңгеру, ана атауын әруақтарын көтеру, оған махаббат жетпеді, расында. Егер шынымен мынау, мен осы менім әр ісіме осы әруақтар деген шырылдап тұр ғой деп мына ақыретке деген махаббат болатын болса мындай болады. Әйелдерге ақыретке деген махаббат ондай толық болу мүмкін емес. Әйелдер ақыретпен өмір сүре алмайды. Соны айтады. Әйел деп 40-қа келгенде қылық шығарады деп неге айтады? Сол 40-қа келгенде ол баяғы сол несін қалып қояды қыздық несімен. Соны айтады. Бәрі енді сол анау бұрынғы жастық шаңда көлеңкесі қосылады, сол қыл шығарады деген. Ал енді еркекте мына 3 жылдығын ойламаған еркектен бездейді ғой. Еркекте ол енді не болу керек? Ол шанмен қазір сендерде ақыретпен өмір сүре білу керек та. Ертең өмірге қалай келетінді, қайтадан келетінді, әр нәрсені сұратын болатынды, қалай да сол мына Алланың елшілік махаббаты керек та ол. Айтқан Алланың мен өз менің істеген бар нем өз қауымды құрайыштарды жүк беттім дегенде. Міне. Сонда Құранда айтқан сендер өз қауымды түземесеңдер түк емесіңдер. Алла сендерді түземеуші емес деген. Енді махаббат деген еркектің махаббаты қалайда өзінің қауым тегін түзеу. Жеті атасын білмеген жеті ізі деп соны айтқан.
Өзің ғана атабың қарбақтарың әлі сен түгелдеп болған жоқсың. Сен тоқтауға, сен бір босаңсуға, бұған басқаны ғой, менде оған ешқандай мүмкін дұрыс емес, менде ондай болмайды деген өзіңге сондай махаббат міне. Болмаса мен ана жәннатқа барамын да мен көйткен осылардың бәрін өтірік сезім ғой ішінде. Бұл жерде махаббат болу керек. Махаббат ақылдың қалауы болу керек. Қалай да ата баба аруақтарының төлдеу бәрі онсыз сен жәннат та жабық саған, басқасы да жабық, бәрі жабық. Өте алмайсың. Сол махаббат сен бірінші сонда әкешелерің жақын әкешеңді жәннатқа кіргіз. Сені өмірге алып келді ғой. Саған сонда не болды? Енді ол әкешең жәннатқа кіру үшін ол өзінің әкешесіне тәуелді. Ол кірмей ол қаяқтан жүрсін сенің? Енді оның әкесі солай-солай кете берді. Айналып келгенде сегіз жәннат деген содан шығады. Жеті ата жұртың жетеу ма? Сегізінші өзің. Міне. Сегізбен ғана түгелденем. Әр нәрсенің аяғы сегіз аяқ. Міне. Абай атам соны айтқан. Сегіз аяқ тазару керек та. Сегіз аяқ болды. Сол бір аяқ деген бір ыдыс. Өзіңмен сегіз болып тұрсың да. Сол сегізді сондықтан сегіз қырлы бір сырлы болды. Осыған келіп тіреледі. Енді қазіргі болып жатқан жағдай енді кімде сұлтанда дұрыс айтылып жатыр ғой, айтылып жатыр. Осылай болу керек. Әркім енді оғанда бір не айтырды, сенде дейді мейірімшілік болу керек, сүйіспен ғана әйелдер бүйтіп жазып жатыр да. Қаяқтағы сен соғыстың кезінде мейірімшілік, сүйіспеншілік деген оны деп, сүйіспенші болатын адам болатын болды. Қазір соғыс ол. Сен бәрін мен жақсы көремін деген мүмкін емес. Жалпы бүкіл сен адамзаттың бәрін жақсы көр. Бірақ сен өзің ана жауыңа да мейірімді боламын деген ол. Сен өзіңе қатал болсаң, қалған Құдай реттейді. Қалған Құдай реттейді, өзіңе қатал болу керек. Ал енді сен шариғатта солай екен деп, сен өзіңе жаулық қылуға болмайды ол. Мына қазіргі біздің ең нем сол махаббаттың жетіспей жатқаны еркектердің етек бастылығынан болып тұр қазір. Еркектер жолқынып шыға алмай жатыр. Алға түсе алмай жатыр. Еркектер әйелдерге қуат қоса алмай жатыр. Әйелдер көзі болды, енді әйелдер тоқтап тұрсын да. Мен енді бір өзім ол Айнұрды, Анарды сүйреп алға шыққаннан болып пайда жоқ. Көппен бірге шығу керек оларда. Әйтеуір Құдайға шүкір. Енді бәрі айтты ғой, енді мынау Айболат айтты ғой, мен Құдайдың жақынымын, тоқ бірген адасты деп. Көп сүйдеп шықты ғой енді. Жарайды, Құдайға жақының болса, сен енді сол дәлелмен көрсетуің керек қой белгілі. Құдай береді ғой. Енді қандай, мысалы, Нұрмағамбет неге шығармадыңдар деген мен сұрақ қойдым ғой, бол уақыт. Енді өзіңізге сол мына кейіп деп бір несін шығару керек қой. Біз кешірім сұрайық. Міне біз өзіміз сол Нұрмағамбеттің дұрыс екеніне дәлелдедік. Қазір ең міне Құдайға жақын Алла тағала міне оған мынандай қасиет берді, осындай жұртына осы ағайын туғанына көмектесіп жатыр деген. Мен осыған мені күттің да? Ол жоқ па? Демек ол сен де Ибілістің жамағаты болған. Ал енді әйтір қаншама не қылды, қаншамасын жоғалттық. Қанипа қазір тамақпен де шипа рұқсат берді міне. Иә. Тамақпен де. Себебі неге ол? Солардың бәрі менде тұрды ғой. Мен сонымен айналыстым тамақпен шипаны. Сол шөппен айналыстым кезінде. Дәрілер жасадым. Соны кімге өткіземін деп жүріп, әйтір сол махаббат берді. Махаббат арқылы. Маған қызмет жасап, әйтеуір соны алды қазір. Соған қуаным бөліп, демек бір нәрсе болса да, енді қазір енді қарасаң өзі көрсетіп жатыр. Ағайын туғандарында да берке кіріп жатыр, қуат қосып жатыр. Соған енді бір өзі үлгере алмай жатыр. Алды не істеді? Сол анау экстремизмнің бастығыменен Қытайдың қазақтарын не қылды, айдап салды да, бүкіл енді Қанипаның бүкіл анжағын жауып тастады. Есіктің бәрін. Кім жапты? Экстремизм бөлімі жапты соны. Аруақтардың бәрін жолын жапты.
қарама-қарсы қойып қойды. Әйтпесе ол өзіміздің ағайындар ғой қазір. Осы қарақастар Қытайда қып мынау осы қоянда мында Қытай қазақтар аруақтан көтерілген жабынша. Кімнің кім болар деп. Осын кім істеді? Осыны экстремизм бөлім істеді масхаппенен. Ертең бұның бәрі ашық дәлелденеді ғой. Енді сол Құдайдың барлығы деген немен білінеді? Құдайдың барлығын соны адам атаға сөздерді үйретіп, ал енді сен осының қасиеттерін баяндап шық деп. Яғни құзыр енді адам атаға сол сөздердің қасиеттерін айт. Яғни Құдайдың барлығы қасиетпен көрінеді. Міне. Құдай бар дейміз ғой. Құдай бар, ұждан дұрыс, қиямет шын. Құдай немен деді? Сол қасиетпен білінеді. А қасиет қаяқта тұр? Қасиет қасіретте тұр. Қасиет қасіреттің ішінен шығады. Қасиет бұл өзінен өзі келмейді саған. Сол Құдайдың барлығы көрініп тұр ғой. Енді көрсетсін. Енді Құдайдың барлығын кім айбалат өзінен көрсетсін. Міне ки менде Құдайдың барлығы тұр. Ал Құдайдың барлығын мен күнде дәлелдеп отырмын да, күнде белгісін береді. Қатым Құран оқылмады бе, әр жерден Құдайдың барлығы шығып отыр ғой. Сол Құдайдың барлығы ғой. Солай болу керек та. Енді сол Құдайдың бар, масхаптар көрсетсін Құдайдың барлығын. Шынмен сенде Құдай бар ма? Яғни сен жолдасың ғой енді. Тура жолдасың. Онда сенде қасиет болу керек. Сол қасиетті сол Алланың сол қасиет бана құпия сол бүгін адам атаға өткен сол сөздермен ол қасиетті не дейді Құранда? Білесіздер ме? Құранда не дейді? Анау осы көркем есімдер Аллаға тән дейді. Қасиет деген көркем есім. Сенде қасиет болма? Яғни қазір асқарисің. Бірақ Ырысқалиде ешқандай Құдайдың барлығы көрініп тұрған жоқ. Ол Ырысқали деген ат қана болып тұр да, атау айналмайды да. Көркем есігені Алла дейді. Көркем сөзбен бекітеді дегенді айтқан Ла иляха Мухаммедур Расулуллах жоқ. Қана Алла көркем сөзін қалай береді? Мен қазір тоқ бергенім ба? Атым тоқ берген ғой. Алла енді соған жұбын берді, ақ жолтай деп. Оны неге берді? Ол қасиеттің көркем есім. Ол енді не болды? Ол Алланың аты ол. Мен емес, ол Алланың аты. Қасиет. Мен тәннің мында тұрмын деп. Ол ана қасиетпен байланысты болып тұр да. Ақжолтай деген не ол? Қасиеттің енді соны порталы тұрған. Сондықтан қазір міне осындай Алла бекітеді, сол енді бармақтай бақ бір, оны ұстап отырған батпандай салмақ. Сол бармақтай бақ. Соны енді, соны өлгенше соны күзетіп, соны бағып өтеміз. Сонан кейін бар, сосын ол ашылады. Тұр ғой, Алланың аты деген не? Енді оның адам аттар дейтін соң, не көп адам аты көп, оның бәрі Алланың аты болмайды. Тек қана қасиет дегенмен. Негізделген сол Алланың аты болады. Енді құл Қожа Ахмет Яссауи деп ататында төртеуі де қасиетпен бекіген. Құл Қожа Ахмет Яссауи деген. Төртеуі де мүмкін. Арыстан баба десек, болды арыстан бекіп тұр. Ал өзінің аты басқа. Өзінің аты бар, бірақ оны біз ешкім білмейді мен. Мен ғана білемін, маған айтылды сосын білемін. Болмаса қайдан білемін? Міне сол, сондықтан қазір әрбір жаратылыстың негіздерін өзімізде тұрған біз білуіміз керек. Ол тек қана қазір қазақта ғана бар, бірақ бұл біз мен айтып отқан әңгімелердің бәрінің білімі Европада бар. Европада бар бәрін, бірақ олар таба алмай отыр. Оның дейсі жоқ. Олар жаңағы, бүкіл жаңағы теоремасын біледі, теоремасы бар, бірақ оның сон іс әрекетке айналдырған есі жоқ, үлгісі жоқ.
Олар да құр керемет бәрін. Айтылып адыр осындай дейді, анау қазір айтылымды бәрі айтылған керемет. Қағидасы. Дұрыс емес деуге де болмайды. Қағидасы. Бірақ оның иманмен негізілген амал жоқ. Амал қайдадыр? Амал сол біз ата жолында біз жаңғыртып жатырмыз. Бірақ әлі жетіспейді. Кеше бір әйелмен сөйлескен, алматылық екен, әжесі дүбәра деп дұрын дұрсатын дейді. Бұл бірінші сұрақ. Баяғыда бір ескен сияқтымыз. Сосын Бақара сөзінде мансұқ деген сөз бар екен. Не деген? Мансұқ. Мансұқ. Енді дейді, жетімді өзінің әкесімен шақыр дейді ғой. Ол асаңды шақырып ат қойғаннан кейін әр адам өзі атты сол алып жүріп, атыңа затың сай болсын дейді ғой. Ол кейін жауапкершілік, ол аманат адам баласына өген. Енді қазіргі мынау көрісі қараланып қалғаннан кейін бәрі айналып келгенде оның тегінде қасиет бар, ол қасіретке айналған. Ол қасиет қой, сосын дейді ана қарғап сөйлейді, балдарын тыңдап тұрады, ол солардың бәрі сол қабыл қылады. Қабыл қылады сөз арқылы, қабыл қыл деген сөз арқылы бәрі бейнеленіп кетеді. Сондықтан жаңағы өзінің балдарын анау кемсітілеу, соны Құранда айтқанда сендер сүркей ат, өздерің аяқтарыңа басқанда сүркей ат тағысыңдар енді. Сен жанама сөйтіп ат не болмайды қазір. Енді осы өзінің әкесінің атын қосып алып жатқандар бар да. Әкесінің атын қосып алып. Егер де әкең сенің әулие болса, дұрыс қосып алып, қосып алсаң. Бірақ сен ол әулиенің атын атауға болмайды ғой. Атын атауға болмайды ғой. Қазақта ешқашан да үлкен атын атамаған ғой. Әкең қанша дегенмен үлкен ғой. Соған сен ана жастарға намыс жоқтық, махаббат жоқтықтан бос қой. Осы махаббат жоқ. Сен жастарға, басқаларға сен анау дейді, Қазыбек Иса. Ол неге сенің әкеңді атау керек ну? Маған тоқ берген кескір деп айтсаңыз мен оттама деймін мен бірден. Мен атыммен ата деймін да. Мен әкемде не шаруам бар деп. Өйткені менде намыс бар. Мен әкем не шаруам бар сенің? Шаруам басын деп. Ол өзінің аты ол. Мен оның кескірдің ұлымын деп атар едім да. Енді қазір осындай мына ат тұрғысында не қылып жатқанда, мына біздің депутаттардың бір ақмақтығы тағы да заң шығарайын деп жатыр. Заң шығарайын деп. Ана ұл деп жазылу керек, сосын не дейді? Әкесін қосу керек па? Тегі. Тегі деп жазу керек. Тегі деп жазу керек. Міне осы ақмақтықты. Мына сайттарда ашып былай не қылсаңдар, тегі деген сөз бар ғой. Тегінің ішіне не кіреді білесіңдер ме? Тақырып кіреді, ұғым кіреді. Ұғым ғой. Мысалы, кегі дейсің да, мысалы сенің жауатқан бір қабарың, оның кегі, неге? Философиямен байланысты ма, психологиямен байланысты ма, жан тану немен байланысты ма, немесе бір қағаздар сауда саттық ма, кегі. Тегі деген. Яғни, тек деген сол ғой, тек деген белгілі бір деген. Сондықтан, сен ешқашанда әкең сенің тегің болмайды. Төрт ақ қана тек бар жер бетінде. Міне өзің не, сен әкең ешқашанда тегің болмайды. Ол мүмкін емес. Сүйтсең сен әкең тегі десең, әкең шектінесің болды. Жақ, ескі жақ. Текке деген жол байлау. Осы әбілістің салып отқаны. Айтам, бізде қазақта әбілістің заңдарын осындай шығарып отқан қазақ елі. Яғни ібіліске қолдау беретін, ібіліске қызмет жасайтын заңдар қазақ елінде бар. Енді оны мен ат заңның кәдімгі бабымен де айтып бере аламын. Соған сүйеніп мына экстремизм, терроризм бөлімі сол заңды пайдаланады. Ібілісті қорғайтын заңды. Ол түбі түсінеді халық. Қазір мен қазір енді айта берсем, оны халық түсінбейді, оны өздері түсінбейді. Сосын құрым менікі кәдімгі бір ертегі сияқты болады да. Бірақ енді түп айналып келгенде ертең бір екі жылдан кейін бәрі түсінеді мұнда. Қазір Тоқаев мен басшылығында үкіметінде сол әбілісті қорғайтын заң шығарған деген ол тарихта қалады. Назарбаевтың кезінде болды ол. Ал іздеңдер соны. Тіпті мен оны сыйлық тағайындап тұрмын не болады, бірақ оның не керегі бар оның? Іздеңдер шынында ол сонымен пайдаланып отыр. Қазақтың сөзін айтқаның үшін
бұл деген дінде жоқ деп осындай сотқа тарту деген нағыз осы надандық кәпірліктің түрі да. Мен басқа тілде сөйлесем, мен қазақтың тілін айттым, қазақты бас сөз айттым да. Жоқ сөзді мен неған жоқ. Сонда дейді, бұл қазақ тілінде бар, бірақ дінде жоқ. Не деген артық? Не деген осының надандық осыны? Сонда Тоқаев мырза ең болмаса, осының қазақтың тілінде болса, қазақтың сөзінде болса, ол дінде бар деген сөз ғой. Дінде барса, ол дінде бар деген сөз ғой. Ай енді ол, бұнда не дейді? Деструктивный сөз айтты дейді бұл. Сон жастарға айтқызып отыр ғой соны. Сон депутаттар тыңдап отыр ғой, сон ақын жазушылар тыңдап отыр ғой. Сон зерттеді бұл дейді, бұл дейді, қаяқтан алды бұл сөзді дегенді. Не деген басқара, осылай үшін қостаттады ғой. Ал енді оның алдындағы, оның статиятындағы басқараны әлі мен өнді әлі дәлденеді оны. Мен әлемге соны орыс тілінде, осында ағылшын тілінде айтсам деп, соны күтіп жүрмін де өзі. Мені осындай статиямен саған, ол Құранда пәленде бәлен деп, мен соны масқаралауға, мен әдейі соны күтіп жүрмін. Себебі оған рұқсат берілген. Саған қандай не қылса, сен сондай қайтаруға рұқсат. Тәуратта берілген ғой. Рұқсат болса, мен енді соны болашақ әлемге бұл үлгі болып, қателеспеу үшін оны айтамын міндетті түрде. Бізде осындай соттар болған, бізде осындай философтар болған, бізде осындай психолог болған деп айтамын. Болды деп кезінде. Қазір жоқ деп. Жуырда бір жаназада намазын оқып болғаннан кейін жел көтерілді. Аспанға былай біреу көтерген сияқты қарадым да, екі көгершін, артынан тағы бір көгершін, екі көгершін қанатын қағып, сол зиратқа қарай ұшты. Сосын мен енді былай ойладым, енді жарымен бірге ұшып кетті ғой деп енді қуанып ұшқан сияқты көрінді да. Кейін тиктокта ашып отырсам, бір кісі айтқан екен, өлетін күнін айтқан, сосын барып айтқан екен, мен саған келемін деп түсінде үш күн көрген не болатқанын айтқан екен. Кейін сосын айтты, мен қоштасуға келіп құс болып кетті. Содан мен ойладым, мынада жай емес шығар. Сол адам жаны шама қалай еді, сол жаназада сондай бір әсер көрдім деп ойлаймын. Дұрыс, енді мына адамнан тек қана жан емес қой, енді ол бөлінеді біздің мына өзіміздің әртүрлі сезім қуаттарымыз бар. Негізгі жан енді сол сонан сезімнен бүкіл неміштен бөлініп шығады ғой. Олан жанның бөлініп шыққанын маған енді айтты, мен өзім көрген жоқпын, бірақ енді сонда бір аққу болды ауылда, Қызылордада, совхозда. Соны қайнапасы ауру екен, соны орда беріп қояды қоймын дейді, орда келіп жатты дейді. Сосын мен қазір кетем деп айтты, жоқ үй деп айттыңыз деп айтты дейді. Сол кезде дейді, соны қош бол, жақсы, саған рахмет деп айтты. Бір кезде дейді, ана мұрнынан дейді, ана сағыз сияқты шықты дейді. Мұрнынан дейді, мен көріп отырмын, сағыз болып шықты дейді, шығып, шар болып үрленді дейді. Сөйтті, ол шар болып шықты дейді, мұрнынан бөлініп шар дейді. Ана аппақ шардың ішінде түрегеліп тұрған өзін сөрет тұр дейді оның ішінде. Өзі сол бойымен. Сөйтті дейді, сол жәймен көтерілді деп, төбе енді бетон төбе ғой, ана бетон төбе түрелді де жоқ болып кетті дейді әрі қарай. Өтіп кетті дейді сол. Сөйтіп төмен қарасам, шығып кетті дейді, жаңағы үзіліп кетті дейді. Осындай болған дейді, соны сұрайды, мен сонда жан мұрнынан шыға ма еді. Ол жан, егер де жан өте лас болатын болса, жан көбінесе ғана қайтады оны, жан шыққан кезде дәретін жіберіп қойды дейді, дәрет алды дейді. Дәрет нәжіс орындарына шығып кетеді. Ол ғана сол тозақтық жанның несі. Ал енді ана мұрнынан шыққан ол таза. Немен, испен немен байланысы шығады. Мұрнынан шығады, ауыздан шығады, алып кететіндер. Сонда жоғыз екі жерден шығады да, нәжіс орындарына шығады төменнен, мұрнынан ауыздан шығады осындай. Ах деп ақ деп жан тапсырды дейді ғой. Сол көбінесе ауыздан дейінен шығады. Енді ол енді тылсымның құпиясы көп қой. Енді ол осындай құс болып айналу, басқа нелерге айналу, ол жанның ол дәлдер көп. Немесе сол ол жан ауса ма, әлде оның кісілігі ауса ма, олардың бәрі
Biz şimdi bilmedim. Mesela özge adamlarımda da ağızat. O kere. Aynı o kere. Aslında çok kere. Ben mesela ben talay körüm. Ben tozakta oldum degen. Balcas baldarın yasını. Ya olmasa ben ananı bilirim degenlerim. Körüm degen de. Onda adam janı bulan. Ruhu bulan. Sosun nesi bulan. Kisilgi bulan. O yüzden ben kıs ergetim. O üç şağdayda kaytlanıp tıra. Енді құс боп келгені ол тазалық қой енді. Құс боп келді. Сол құс боп құстармен сөйлесіп мен пәленшемін деп айтты дегендер бар құс тілінде. Қазір енді сол ертегі сияқты бір деп өте, бұның бәрі ашыла береді де, бұл жерден не көрем? Біз сезім тұра білмейміз әлі. Ол масхабта жоқ. Масхаб білімде жабысып дейді сезім тұра жоқ. Ол тек қана осы қазақта бар. Әлі осы не бар? Айтады ғой, сана сезім дейді. Неге айтады? Жан қалай пайда болады деген сияқты біз оны талқылауға жеткен жоқпыз. Енді бір келесі бір нелерді айтыла беремін. Біз әлі сол сезім туралы ұғыну керек. Әлі осы мына жын туралы біз әлі толық түсіндіріп бола алмай отырмыз. Жын дегенді әбден жын деген адамнан бөлек жаңалық деген оны ол болмайды. Біз жын демеспіз, біз періштеміз деп әбден яна халықтың несін алып қойғанда бүкіл ақылын қазыққа байлап соны кәдімгі сиқырлап қойған. Қазір басқа бір жағынан солай басталды да кейіннен сиқырға айналды ғой. Енді сол масхабтың енді құдай егер де мен қайта қайта не қылдым болса масхабтың сол қателіктерін несін ашыққа шығара береді. Құдайдың қолында бәрі ертең қаншама жамандықтарын осыларын естімесе ақ осыны халық білмей ақ қойса деп біз қайта қайта айтқанмен оны тыңдап отқан жоқ. Ел біліктің өздерін өздері масқараға алып келе жатыр. Бәрібір осы мына осып отқан экстремизм кінә бөлімдерінің масқарасын осы масхабтың масқарасын әлемге жариялауға соған өздері биліктің өзі мүдделі болып отыр да себебі ібіліс солай не қылып отыр ең жеме жемкені тастап кетеді ғой соған келе жатыр а біздің мақсатымыз сол өзіміздің жаңағы үйдің ішінен қоқыс шығармайды дейді осы үйдің сол сияқты өзіміздің ішімізде қалса деп мен қайта айтып жүрмін бірақ енді әлемге жариялауға сонда ерегісіп отыр да енді сендер террористсіңдер деп мен осындай терроризмсіңдер деп осыны қоймағаннан кейін мен енді құдайдан сұрап отырмын алла тағала енді біздің білімімізді өзге тілдерге есігін ашты өзге тілдерге аударуға бізге рұқсат бер деп мен сұрап отырмын себебі енді ол қазір өйтіп тоқтай беретін болсақ біз иә өзімізде жоқ иә өзге де жоқ құрып босқа не қыламын одан да басқа халықтармен келсін сол енді қазір ол қырғыздарға да жариялайын деп отырмын бірінші орыстан бұрын қырғыз келу керек сондықтан оларға да ертең тик токта жариялаймын мына алдап кеткен бір несі бар ғой сонымен қосып алып келді сонда манастың аруағы жетелеп алып келді маған белгісін беріп тұрды сол өзінің сол ұрпағы ма кім біледі сонымен байланысты болып тұр ғой өз атасының аруағын сатып кетті ақшаға айырып тастап кетті міне осындай жағдай мен әйтпесе мен сондықтан бердім әйтпесе ол маған мұқтаж да емес едім жарайды мен сонымен байланысын екі ортадан ана жіп әйтеуір байланысын бір сауда саттықпен бір немен байланып тұрсын деп соны байлау үшін істедім ол ақырында сатып кетті оның артынан не болды енді өзіне зиян жасайды